Бағлан! Кеше түнде Шымкентте кезекті өрт оқиғасы тіркелді. Түнгі сағат 1:30 шамасында Гоголь көшесінен өрт шыққан. Осындағы жеке үйлердің бірін қызыл жалын шарпыған туралы суық хабар қалалық өрт сөндіру қызметіне түнгі сағат 1:00 асқанда түскен. Оқиға орнына дабыл бойынша көтеріліп, үш арнайы техника мен 27 өрт сөндіруші аттанады. Мұнда жеке үйді өрт шарпыған. Қызыл жалын үйдегі бөлмелердің бірінен шығып өзге бөлмелерге тарапты. Алғашқы өртенген бөлмеден түк қалмаған. Бөлменің жаппасы мен ішіндегі заттар түгел өртеніп кеткен. Көрпе төсекте жанып жатыр. Өрт сөндірушілер жедел қимылдап адамдарды қауіпсіз жерге шығарды. Содан кейін тездетіп өртті сөндіруге кіріскен. Құтқарушыларға қызыл жалынның бетін қайтару үшін 35 минуттай уақыт қажет болды. Тағы 15 минуттан кейін өрт толық сөндірілген. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Үй иесі өрттің қалай шыққанын білмейді. Бөлмелерді аралап тексеріп жүр. Қазір өрттің неден шыққанын және материалдық шығынның көлемін қалалық төтенше жағдай басқармасының анықтаушылары тексеріп жатыр. Ал Түлкібас аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері қарақшыл шабуыл фактісінің бетін ашты. Тұрар Рысқұлов ауылында күндізгі уақытта букмекерлік кеңсеге шабуыл жасалған. Күндізгі сағат 2:40 өткенде бетперде киген екі белгісіз біреу букмекерлік кеңсеге басып кірген, сөйтіп 30 жастағы қызметкер мен оның 18 жасар інісін ұрып соғып, күш қолданып 200 мың теңге ақшасын алып кеткен. Ертесі күні сағат 2:00-де мекемесіне мен бір шықырдым, адам жоқ екенін байқап, бағдәулетке ескерттім. Солай мен бір шықырып, орыс балаға кіріп, орыс баланы қылқындап жерге жатқыздым. Артымнан Бағдәулет 3-4 секундта кіріп, кассада ақша жоқ екенін байқады. Сонымен мен жердегі тоқсынмен қолым байлап тастадым. Қолым байлап, сол мезетте мекемеге қыз кіріп келді. Ол қызды Бағдәулет қылқындап жерге жатқызды. Мен сумкасындағы ақшаны, кошелегін алып, Бағдәулетке бердім. Сол мезетте Бағдәулет маған пышақты беріп сүрткізді. Сонымен сүртіп Бағдәулетке лақайттан бердім. Бағдәулет сөйтіп лақтырды оның трибунаның ішіне. Сол кезде ақшаны Бағдәулетке бердім. Түлкібас ауданында 26 желтоқсан күні қарақшылық шабуыл орын алған болатын түскі мезгілде. Ол жерде букмекерлік компанияға екі белгісіз азамат маска беттеріне бетперде киіп қарақшылық шабуыл жасаған. Қарақшылық шабуыл жасау барысында сол жердегі қызметкерлерді ұрып соғып, аяқ қолдарын байлап 200 мың теңгедей ақшасын алып кеткен болатын. Қазіргі таңда қарақшылар ұсталынып, абақтыға қамалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оқиға орнына жедел жеткен полицейлер іздестіру іс-шарасын жүргізу барысында 19 және 18 жастар Шымкент қаласы мен Түлкібас ауданының екі тұрғынын күдікті ретінде ұстады. Олардан айғақ зат ретінде пышақ тәркіленіп алынған. Қазіргі таңда осы қылмысқа қатысты жан-жақты тергеу жұмыстары жалғасып, күдіктілердің тағы қарақшыл шабуылға байланысты екі жайтқа қатысы бар екені анықталды. Қазір олар қамауға алынып, үстерінен қарақшылық бап бойынша қылмыстық іс қозғалған.